Бүгін әдемаппен қазір намысын қорғайды, қазір көрсет жақсы. Енді Мадиярды бүкіл облыс таниды. Осы бестік шабандоздардың біріншісінде жүрген Мадияр. Ал Жаслан өзіңе аманат. Ал айдандар. Мадияр, бұдан бар шабындар. Жақсылық келе берсін, отбасымыз тыныштық болсын, бала шағалар аман болсын, осылай алға жүре берсін. Қайсатаның командасына Ағзам ағамыздан 5000 теңге салым кеп түсіп жатыр, құрметті қалайық. Ал жолдарың болсын шабандоздар, міне басталды, уақыт қосылды. Ал, әліңдерін. Қолдарың талмасын, балуандар. Ай, Дони, балуан, тусанту, Дони. Домбыра қасқамен Дони міне қазір айқастатады. Бір-бірден шабандоздар қазір жаба жан-жақтың бәрін. Сосын Дониді көресіңдер. Дони, шық кетпе шарғадай. Бұра бер, не құрдым, аттың басын бер қарай. Ой, бағанадан хабар келген негізі. Кентөбектің шабандоздары ең бір салын салған шабандозға Қабатай Ернұрдан 20 000 теңге ақша кеп түсіпті. Кеше негіз Азия чемпионынан Қабатай Ернұрдан 20 000 теңге ақша түсіпті. Кентөбектің тумасы, жай ғана Ернұр алғызылған ғой, қазір әлі ойын басталсын, сосын ағыры көреміз отырған, прям ойда отыр дейді негіз Ернұр. Ернұр 20 000 теңгеңізді енді айтып қойдық қазір. Енді арлан тұр, қазір 20 000 теңгені алам, мен қайтсем де Ернұрдың деп. Жоқ, салым болған жоқ әлі. Ай, Дони палуан, не кедің? Әкеттің, Дони. Дони, енді жаңағы дублінді жасасын, Дони. Дони, маға. Дони, айда, Дони, салын сенен. Не болды, Дони, жақында қалдың. Дони, жақындадың ғой енді. Жоқ, Донинің тақымында. Біраз қалды енді. Енді 1 метр қалды. Нариман, көмектесесің. Жетер, сот кетті. Рәштің командасы енді. Бұл енді жай қолда құрастырылған команда, намысы бар балдар. Ане Арланның ба, кімнің біреудің тақымына түсіп мешке. Кажется, да? Так, мен сыртына шығып кетті. Кім екен бұл, Арланның тақымында, бәсе Арланның тақымында. Жабағыларды қазір тексере береміз, регистрацияны өте беріңдер, тай жабағыларды.
Міне ортаға қазір Мадиярмен құлагердің үстіндегі бағанағы Нұрмұхамбет, енді Мадиярдың бұл бауыры, бәрі ат шалт тартқаннан кейін үлкен аға, кісіні, бәрі де енді шабандоздар олардың бәрі. Осы еліміздің батыр баладары, осы еліміздің намысын қай жерде болсын қорғайтын Май ауданының намысыны бар. Ай міне Мадияр алып кетті енді. Мадияр енді қайткен, міне сақа шабандоз ғой енді. Жаңа айттық қой енді, бестіктің ішіндегі шабандоздың бірі Мадияр. Намыс қайда, ұят қайда, ар қайда, бұның бәрі қалғаны ма, шал қайда. Бұл бетімен кете берсе ұрпағым, шындықтайсың мәңгі болып қалмай ма деп. Мадияр, келіп кет, Мадияр, келіп кет, Мадияр. Мадияр мұнда келіп кет, Мадияр. Мадияр маған ала берсін дейді, сала бермей Каспийім, Мадияр ала қасылам. Ернұр Қалбатайдың 20 мың теңгесі рәшкет ұмытпай салсашы менің Каспийіме сен, е? Или наличкамен алсаңыз ба? Мадияр, қазір кімнен? Заңғардан 10 мың теңге түсті. Менің Каспийіме аяқтырып жатыр, Мадияр. Кімнен? Қабатай Ернұрдан 20 мың теңге, қараш 30 мың теңге екенбіз, жиен. Дәни палуан Мадиярға міне көтеріп асыр жөрді, енді өзі біреу-бірден ұстайды қазір Құдай қаласа. Намыс қайда? Просто мен сіздерге құрметті қалай айтып қой, Нариман неге шаппай жүрген? Өйткені Нариманның мамасы жалтырдығы ғой. Көрдіңіздер ме? Өзі жалтырдың, енді аттарына шауып, жас кезін жалтырмен қатты арласты. Баскөлдің тумасы болса да енді бауырынан жалтырға қатты ұрып тұрған Нариман ғой. Сосын шаппай тұр, атты тем болей Нариманнан ал тарақтардан. Сосын ет тұрған Нариман ғой, біраздан көрсет Нариман, көресіздер. Есеп 1-0, ойынның 5-ші минутында есеп ташқан Бағлан Мадияр. Қабатай Ернұрдың өзіміздің Наубайханадан кейін 10 мың теңгесіне ие болған. Рахат бауырымыздан міне Ернұрдан общем 30 мың теңге дін кеткізді ғой Мадиярға. Міне Мадиярмен кім екеуі жүр? Нариман екеуі. Нариман енді бағаны ресап жүреді, бірақ енді Мадиярға айтады, сен ала сал дейді, ала сал, сен жалтыршын шауып отырсың ғой дейді. Көрдіңіздер ме, қалай беріп қояды. Бұлардың бәрі енді жілігін шағып, майын ішкен шабандоздар ғой, көрдіңіздер ме? Сіздер олай нетпеңіздер. Нариманды аса нете бермеңдер, Нариманның енді ол оқты яғни Мадияр құлап қалды. Скорый бара қойындар. Скорый бара қойындар. Қайтан тағымына салып беріңдер. Шабандоздың тағымына ешкіні салып беріңдер. Атпен бірге құлады. Ақырындата беріңдер, жігіттер ақырындатып жүріңдер. Скорый бері жоқ дей ма? Болды, Мадияр тақымына басып алды. Жасылан міне енді ол енді әлемді міне Дoni бәрдік.
Oyunның 9-шы минут өтуде. Есеп 1-0 Кентөбек ауылының. Міне Кентөбектер мынада тақымдарыңызды қысып отырыңыздар енді. Осылай енді хотя 1-0 аяқталса да енді нормальный ғой енді. Енді Мадияр деген жиеніміз, маған жиен, сіздерге бауыр. Міне бүгін қазір Нариманмен тембе-тем болды, қазір екеуінде 4-4 салымнан. Енді бүгінгі свежий салымды негіз есептеп жүреміз ғой мен. Жоқ, енді екеуіне левой нәрсен бөліп берсең де ол артық болмайды енді. Міне енді көрдіңіздер ме, ненің қорғаушыларын. Қайсы? Так, Нараға, Шартаққа, Олжас бауырымыз қайда? Олжас бауырымыз қайда? Баскөлдегі Олжас бауырымыз, Босшаның жігіті, Олжас өзіміз бауырымыз. Осы Май ауданының намысын бәр жерде осы атымен қорғаған. Азико қайда? Азико. Жұмыскердің тумасы, азамат бәрі де қазір Ақсу қаласында. Бірақ та қай жақта жүрсе де, осы Май ауданының намысын қорғайды. Қай жерде аттарың осы Олжас болсын, Азико болсын. Сосын Оралбек деген бауырымыз міне. Бүгін жұмысын бәрін тыстап, қайтадан Қызылембекке көшіп келіп, шаруашылық ашып. Оралбек бауырымыз ана жолда 15 март күні бір кісінің туған күні сол күні ана жақта ат шаптырып бері қарай келсін. Оралбек, азамат, Олжас бері қарай келгенде Шартаққа қарай. Рәшт шақырып отыр.